Алла субхана ва тағала бізді жоқтан бар қылып жаратты. Жоқтан бар қылып жаратты. Енді мынау ыдыстың мақсаты бұл адамдарға қызмет жасау үшін жасады. Ішіне су құяды, шай құяды. Бұның мақсаты адамға қызмет ету. Күннің мақсаты адамға жарық беру. Жерде Аллаға төсен шығып бердім сендерге дейді. Әрбір жаратылыс кім үшін жаратылды? Біз үшін. Осы бүткіл нығмет адам үшін жаралған екен. Адамдардың ішінде күннің арайлап шығуы, арайлап батуы ол момын мұсылмандардың құрметі үшін өмір созылып жатыр әлі. Ал амал істемей жатқан адамдардың қадірі жоқ екен. Қазір күннің әлі созылып бара жатқаны ол кімдердің құрметі үшін созылып жатыр? Мұсылмандардың құрметі үшін. Әлемде мұсылмандар қалмай қалатын болса, қиямет басталады онда. Қиямет басталады. Мұсылмандар осылай көп болып, жамағатымыздың көркі болып құлшылық жасап жүре береді екенбіз, иншалла қиямет созыла береді екен. Өткен қияметтің үлкен белгі, кіші белгі екіге бөлінеді. Кіші белгілер 99 екен, ғұламалар санап шыққан. Қазіргі таңда соның 98-і табылып тұр. Біреуі ғана табылмай жатыр. Ол не ол? Алла дейтін момындар қалмай қалады әлемде. Сондай да заман келеді екен. Сол кезде артынша қияметтің үлкен белгілері басталады. Үлкен белгілері жайында ғұламалар арасында түрлі тартыс бар енді. Бір ғұлама айтады, үлкен белгілері бәрі басынан аяғына шейін бір күн уақыт кетеді деген. Таң намазда біреуі басталады, бесінде екінші белгісі көрінеді, асырда үшіншісі болады, ақшамда төртіншісі болады, құттанда уже қиямет басталады дейді. Екінші ғұламалар айтады, жоқ, оған бір күн уақыт кетпейді, бір сағат уақыт кетеді дейді. Бір сағаттың әуелі уақытында күн шығыстан шығады, орта уақытында дәжжал шығады, сөйтіп бір сағат ішінде бәрі бітіп кетеді дейді. Осы бір қысқа мерзімде ғана ғұламалар тартысады. Қияметтің белгілері бауырлар бірінен кейін бір басталып кете беретін жайында пайғамбар айтады. Мына өзеннің судың басын көрсеңдер, артынша бір-біріне еріп келе береді ғой су деген. Бөлініп келмейді ғой. Кәдімгі канал қазылды да, сөйтіп суды жіберді ар жақтан. Судың басын көрдіңіз ба, бәрі бір-біріне қосылып келе береді. Қияметтің үлкен белгісі осындай басталады деген пайғамбар. Біреу көрінсе болды. Артынша бәрі ере береді бір-біріне, жалғап кете береді деген. Құрметті момындар, демек біздер дұға қыламыз иншалла. Ата-бабаларымыз бізге дұға қылғанда біздер дұға қылайық. Біздің ұрпақтарымызды осы жерлерде имандылықпен отырсын иншалла.